Тақырып жалғастырамыз. Амал мерекесі облыстық балалар ауруханасында ерекше тойланды. Мерекеге ақхалатты жандардың көрісуімен басталды. Іс-шараға аурухана қызметкерлері қатысып, өз өнерлерін көрсетті. Облыстық көпбейінді балалар ауруханасының қызметкерлері амал мерекесін атап өтті. Киіз үй тігіп, ақ дастархан жайды. Ота бөлімнің мамандары ән шырқап, әріптестеріне керемет көңіл күй сыйлады. Сондай-ақ мекемеде кәсіподақ ұйымының басшысы мамандарға сыйлық табыс етті. Адам жанының арашасы болып жүрген ақ халаттыларды облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы құттықтады. Сіздердің әрбір еңбектеріңіз, әрбір ата-ананың қуанышы, емделіп шыққан сәбидің күлкісі, сіздердің алатын алғыстарыңыз мол болсын. Осындай еңбектеріңіз еленіп, әрдайым биікте жақсы деңгейдегі жұмыстарыңыз ұйымдастырып жүре берсін. Бір-біріміздің әрдайым жанұямызға, отанымызға, бүкіл елімізге, облысымызға жақсы тілектер тілеп, халқымыз аман болсын, еліміз тыныш болсын, әрдайым осындай мерекеден мерекеге жете берейік. Сонымен қатар мерекеде шашы ұзын қыз анықталып, келіндер ас әзірлеуден сынға түсті. Жарысқа қатысқан бұрымдар оларға шашбау сыйға берілді. Ал ер азаматтар арасында ләңгі тебу, асық ату және қол күрес жарысы ұйымдастырылды. Травматология бөлімінің қызметкерлері амалға қатысты қызықты сұрақ қойып, қатысушылардың жауабын тыңдады. Травматология, лор бөлімі, оңалту орталығы, жұқпалы аурулар бөлімі, жас нәрестелер бөлімі, ересек балалар бөлімі, операциондық бөлім, және де жан сақтау бөлімі сияқты көптеген бөлімдердің атсалысымен осы іс-шарамыз іске асырылып жатыр. Келіп жеткен амал мерекеміз барша ақ халатты жандарға құтты болсын, амал тек жақсылығымен келсін, жылдан жылға жете берейік аман есен. Жарысқа қатысып, жүлделі орындарға ие болған медицина қызметкерлері марапатталды. Мерекелік шара оңалту орталығы қызметкерлерінің орындауындағы әсем әнмен аяқталды. Айта кетейік, амал мерекесі балалар ауруханасында жыл сайын өткізіледі. Сахира Өтепқызы, Аружан Сейсен, Әдіржан Спандияр, Дидар.